Ассалаумағалейкум құрметті көрермен. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. 2023 жылдың қаңтарынан бастап жол жұмысшыларының жалақысы 30%-ке өсті. Бұл туралы Қазавтожол ұлттық компаниясы хабарлады. Еңбек ақы ұлғайғанын, қызметкерлердің қатарына республикалық маңызы бар тас жолдарда тәркілеу бойынша күтіп ұстаумен айналысатын желілік және негізгі өндірістік персонал қызметкерлер, қосалқы өндіріс қызметкерлері де бар. Республикалық маңызы бар автомобиль жолдарын және ұлттық операторының хабарлауынша, қыс мерзімі басталғалы жол қызметкерлерінің күшейтілген жұмыс режиміне ауыстырылды. Жол жұмысшылары күндіз-түні қыс мерзімінде жолдарды күтіп ұстау бойынша жұмыстар артылып, сонымен қатар жолда қиын жағдайға тап болған жолаушыларға көмек көрсету жұмыстары да жалғастырылып жатыр деді хабарламада. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар.